Достар, бүгін мен сендерге мультфильм жасауға арналған программаны көрсететін боламын. Сол программамен қалай мультфильм жасау керегін де көрсетемін. Ол үшін сіздер «Рисуй мультфильм» деп Play Marketке жазасыздар, осыны басып аласыздар, сосын кейін кіресіздер. Кіргеннен кейін бізде ең алдымен «Новый мультфильм» деп тұрады, «Конструктор предметов». Мына жасыл түстімен мультфильм жасайсыздар, көк түстімен заттар істейсіздер. Так, мен бірінші жасайын. Добавить басып, мына жақта заттар бар, осы заттарды аласыздар. Мысалы, мына жақта оңай болу үшін сіздерге стикмандарды алайын. Любой бір мультфильм жасауға болады. Міне, достар, мынаны, ребенокты алдым. Мына көк түспен бүйтіп ұстап жүресіздер, ал мынамен айналдырасыздар, анамен үлкейтесіздер, кішірейтесіздер. Қаншалықты үлкейтсеңіздер де, кішірейтсеңіздер де, өздеріңіз білесіздер. Мына енді жақындайын, үлкейте салайын. Одан да адаммен жақынырақ танысайық. Бірінші мына кішкене кішкене точкалар тұр ғой, осыларды басып қимылдатамыз. Мысалы, қолдар тұр, осы қолдардың ортасын қимылдатсақ, осындай болады. Ал мына жақтарын қимылдатсақ, осындай болады. Ал мынау ол бүйтетін, ал мына басын осындай, мынау да тура қол сияқты. Мына жақта қолына любой зат ұстатсақ болады, гүлді де ұстатсақ болады. Мына басына ұстатып аламыз гүлді. Ал ол гүлді қайтадан алып тастай алмасаңыздар, ай, алып тастай алмасаңдар, от себетті басасыздар, сосын кейін қолына ұстатсаңдар болады. Міне, достар, енді біз бұны қимылдату үшін, кәдімгі мультфильм жасау үшін астындағы үшбұрыш бар ғой, осыны бір қимылдатқан сайын, әр қимылдатқан сайын басып отырасыздар. Так, бір рет басамын, сосын кейін алдыға жылжиды ғой жүріп бара жатқаннан кейін. Сосын кейін мынаны бүйтіп, мынаны бүйтіп өйстемін, әр кадрды өйстіп не істеймін, тағы да істеймін да, ортасынан да бүйтіп ұстап жүрсеңдер болады. Бүйтем, бүйтем, өйстіп қайталай беремін. Пускті басып көруге болады осыны істегенімізді, анимациямызды секіртуге болады, өзіміз білеміз. Мен, мысалы, секірткім келіп тұр бұны. Кішкене былай шалқаяды да, бүйтеді, аяғын созады. Қарап үйреніп алсаңыздар болады. Анамен айналдырайын, сөйтіп қолмен бүйтіп қалады. Достар, өйстіп анимация жасасаңдар болады, өте қызықты. Бос уақытта қалаған заттарыңызды істейсіздер, өз ойларыңызбен де, фантазияларыңызбен де істеуге болады. Ал енді көрейік. Достар, әдемі шықты. Енді мына жақпен танысайық. Мынамен сохранить етеміз істегенімізді, анимациямызды. Экспорт дегенді білмедім. Создать предметтен создать предмет етеміз, заттар істейміз. Мына рецену бассақ, рецены мына жақта экран, экранды, мысалы, ең үлкеніне қояйық, осындай болады. Ал анимацияның скорості мына жақта медленно, нормально, быстро. Ал бізде қазір нормальда тұр. Аудиомен біз тіпті бұларды сөйлетіп, өзіміз аудио айтсақ та болады. Так, фонға любой фонды қойсаңдар болады. Фотоларыңды аласыздар ма, білмеймін. Мысалы, мен ауылды қойып қояйын. Міне, достар, осындай болды. Мына лицоны бассақ, стикмандарда ғана болады, из альбомов деп тұрады. Фотоснимкиді басамыз, сосын кейін, мысалы, мына Беннің басын қойып қояйық. Достар, осыларды істеу үшін бөлек программа керек. Бұл программаны ендігі видеода айтатын боламын. Осыны ойбай, слишком үлкен болып қалды. Кішірейтейік. Кішірейтейік. Басынан. Тупой түрін қараңыздар бәрінің. Так, осы әдемі. Болды, достар, ал енді конструктор предметтен заттар істейік. Мына мен заттар істегенмін. Мына қараңыздар. Суреттен алғам, өз ойымнан салғанмын. Енді мына жаққа новый кост басамыз. Енді давай істейік Майнкрафттағы. Ол үшін бізге төрт бұрыш керек. Бірінші көк түсті төрт бұрышпен. Ой, тоқтаңыздар, арық қылу керек мынаны. Бірінші қабақ қыламыз мынаны. Мынамен арықтатамыз, қабақтандырамыз. Так. Мына тоқта, мынандай көк қой, иә. Ой. Осындай көк қой мынаны. Мынаны өшіріп тастайын, қабақтандырып. Ал енді до конца арықтандырамыз да. Үстеміз. Бастырамыз да. Добавить деп басамыз. Сөз осындай болады. Енді тағы да заттар істейміз. Ойбай. Так, енді қолын істейік. Тоқта, Стивтің қолы мынандай ғой. Қазір. Қол онша қатты ұзын емес, осындай. Осындай, сосын кейін адамның қолының түсі. Мына жақта бар ма? Мынаны алсақ. Әй, жоқ, бұл болмайды мынау. Мынаны өшіріп тастайық. Достар, мен қазір істеп болғаннан кейін көрсетемін, әйтпесе видео ұзақ болып кетейін деп тұр. Достар, қараңыздар, мен істеп болдым. Енді оны сохранить ету үшін мен сохранить как-то басып сохранить етемін. Мына жаққа нуб дей салайын. Стивке ұқсамады. Нуб. Міне, достар, нубты сохранить еттік. Енді нубпен мультфильм істеп көрейік. Істегеніміз, достар, создание деп тұрады. Астында шығар. Міне, достар, нуб. Міне мынау. Достар, мына бізде нуб дайын болды. Лайк басыңдар ұнаса. Достар, сау болыңыздар. Лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар.